кімде кімнің дейді. Дүниедегі, дүниеге деген қуанышы, ақыретке деген қуанышынан басым болса, кімнің дүниеге деген қайғысы, ақыретке деген қайғысынан басым болса, ол мұсылман емес дейді. Мұсылман емес дегені, шын иман деген нәрсе болмай тұр. Ескі иман, Алла бар, Алла дүние үшін керек дейді. Сол үшін Құранда сіздер білесіздер, Роббана атина фид-дуния хасана ва фил-ахирати хасана ва қина азабан-нар деген дұға бар. Раббымыз бізге дүниеде де жақсылық бере гөр. Не жақсы болса соны бер тек бізге. Бізге ақыретте де жақсылық бере гөр, және бізді тозақ азабынан сақта деген шын иманның дұғасы. Ал оның алдындағы мысал Алла Тағала айтады. Фаминан наси май якулу Роббана атина фид-дуния. Адамдардың іштерінде мұрандайлар бар. Ескі иман. Раббымыз, бізге дүниеден берші. Бала бер, кәсіп бер, мансап бер, тыныштық бер. Әйтеуір осы дүниемен байланысты нәрсе ғана. وَمَا لَكُمْ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَقٍ дейді Алла Тағала. Ақыретте оларға ешқандай үлес жоқ. Сондықтан шын иман деген нәрсе, ол ақыретпен байланған иман. Оны тек қана Құдаймен Құран байлайды.